саламатсыздар ма? Пән конденсияланған күй физикасы. Номері 10-ші дәріс тақырыбы. Кристалл торының ақаулары қатты денелердегі диффузия. Бүгінгі сабағымыздың жоспарына тоқталып өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз қатты денедегі нүктелік ақаулар. Екінші сұрағымыз дислокациялар. Үшінші диффузия құбылысы. Нақты кристалдар жетілмеген болып келеді. Көптеген кристалдар бір-бірінен кристалиттер аралық шекаралардан тұратын кездейсоқ бағытталған кристалиттер жиынтығынан құралған. Осы шекараларда әр түрлі көптеген микроскопиялық ақаулар жиналады. Осыдан басқа, әр кристалит нүктелік ақаулардың шектелген концентрациясына ие, ал кейбірде сызықтық ақаулардың немесе дислокациялардың шектелген тығыздығына ие. Қатты денедегі нүктелік ақаулар негізгі үш санаттан тұрады. Біріншісі қоспалар, яғни бөгде атомдар. Екінші жеке нүктелік ақаулар, бұл жерде бос орындар және түйін аралық атомдар және олардың кешендері. Сызықтық немесе екі өлшемді ақаулар бір немесе бірнеше бағытта атом аралықтан артатын қашықтықтарға созылуы мүмкін. Оларға жататын дислокациялар, дисклинациялар. Қоспа атомдардың болуы қатты денелердің механикалық, электр, магнит, жылулық, оптикалық қасиеттеріне әсер етеді. Жеке ақаудың қарапайым жағдайы болатын, ол бос орын, кристалдық тор түйініндегі атомның жоқтығы және кристалл бетінде қосымша атомның болуы. Мұнда кристалдағы жалпы атом саны өзгермейді. Иондық қосылыстағы вакантты түйінді қоршайтын көлемдегі бос орын пайда болғанда электр бейтараптылық шарты сақталу қажет. Бояу орталықтары деп аталатын сілтілі металдардың галогенидтеріндегі ақаулар, яғни ең қарапайымдылары F орталықтар. Жеке бос орындардың немесе бос орындардың жақын орналасқан топтардың болуымен бағдалаған. Осы ақаулардың айрықша электрондық немесе оптикалық қасиеттері электростатикалық тепе-теңдік шартымен анықталады. Егер әр түрлі сорттағы атомдардың бос орындар саны белгілі пропорцияда болса, иондық қатты денелердегі бүкіл кристалдың электробейтараптығы автоматы түрде сақталады. Дәлірек айтқанда, химиялық стехиометрия сақталады. Бұл жағдайда Шоткий кері реттелуі туралы айтылады. Әдетте Шоткийдің кері реттелуі тек бинарлық қосылыстарда ғана жүзеге асады. Компоненттер арасындағы қатынас бірде бір болуы қажет. Шотки ақау дегеніміз әр түрі таңбадағы бос орындар жұбын атаймыз. Шотки ақауының екі компоненті бір-бірінен жақын орналасу шарты міндеттемес. Ал түйін аралық атом деп, кристалл бетінен ішіне түсіп торда кейбір орташа жағдайда орналасатын атомды атаймыз. Мұнда түйін аралық атом қасында кристалдық тордың сығылуы және созылуы пайда болады. Ең жақын көршілесінің қатты маңызды емес ығысуына келетін еңгізу атомы орналасатын көптеген позиция бар. Стихиометриялық пропорцияларда оң және теріс иондарды бір уақытта еңгізудің ықтималдығы аз. Сондықтан да осындай ақау үшін арнайы термин ойластырылмаған. Френкель ақауы бір сорттағы бос орын және түйінаралық атомнан тұрады. Френкель кері реттелуі жылулық тепе-теңдік орнатылғанда немесе кристалды ядролық бөлшектермен бомбалау кезінде пайда болады. Қатты денелердегі радиациялық зақымданулардың көптеген белгілі Френкель ақауларының пайда болуы және қыздырып босаңдатуын зерттеумен байланысты. Антиқұрылымды атты кері реттелу үшін бір сортты атомдар екінші сортты атомдарға арналған орындарға орналасады. Антиқұрылымды ақаулар екі сортты атомдардың өлшемдері бір-біріне жақын болған жағдайда пайда болады.
Жылулық тепе-теңдік жағдайдағы ақаулар тығыздығына тоқталайық. Бос орын секілді нүктелік ақау пайда болу үшін кейбір энергия мөлшері е электрон вольт келтірілуі қажет. Бір қарағанда жылулық тепе-теңдік кезінде кристалдағы бос орындардың шекті концентрациясының болуы энергетикалық түрінде тиімсіз болатын сияқты. Бірақ бос орындардың шекті концентрациясы кезінде жүйе энтропиясы артады, ал бос энергия идеал кристалл жағдайынан гөрі азайып кетуі мүмкін. Бос энергия кристалдың толық энергиясының және энтропиясының температура көбейтіндісінің айырмасына тең. Кристалл тор түйіндері кездейсоқ таралған N атом және N бос орындар тұрады деп есептейік. Онда энтропия өсімін мына өрнекпен келтіруге болады. Факториал үшін Стерлингтің жоқ формуласын қолданып, яғни келесі мына өрнекті аламыз. Ал келесі осы өрнектен кейін бос орын пайда болғанда бос энергия келесі шамаға өзгеретіндігін мына жұлдызша формуласынан көруге болады. Енді мына өрнектің туындысы нөлге тең N шамасы термодинамикалық түрде ықтимал болып келеді. Енді жаңағы жұлдызша формуланың теңдеуінің ол шарт келесі жағдайда орындалады. Ол мына жерде сіздерге шарты көрсетіліп тұр. Сонымен жеке ақаулардың тығыздығының кез келген нақты мәндер үшін олардың концентрациясы келесі температураның экспоненциалды функциясы болып келеді. Басқа нүктелік ақаулардың тепе-теңдік концентрациялар үшін сәйкес өрнектерді алуға болады. Жалпы жағдайда бос энергияның функционалының минимизациясы белсендендіру энергиялары әртүрлі ақаулардың үлесі үшін жүргізілуі қажет. Нүктелік ақаулар, мысалы, бос орындар, тордың бір түйінін алғанда ғана бұзылуларына әкеледі. Шекті жағдайда тордың бірнеше көршілес түйіндер аралығында көрсетілген. Ал дислокациялар кезінде құрылымның сызықтық бұзылушылықтары пайда болады. Жалпы түрде айтатын болсақ, кристалдағы дислокациялар кез келген түрде болуы мүмкін. Ал олардың құрылымын түсіну үшін дислокациялардың ең қарапайым екі түрін қарастырайық. Оның бірі шеттік, екіншісі винттік дислокация. Шеттік дислокациялар кезінде кристалл ішіндегі атомдық жазықтықтардың бірі ірімшік кескен кездегі пышақ секілді болып үзіліп кетеді. Бұл дислокация бір А суретінде көрсетілген. Тордағы ығысу дислокация сызығына перпендикуляр болып келеді. Жарты сызықтағы атомдардың соңғы қатарының бағытына. Бюргерс векторының ұзындығы тордың бірлік векторының бүтін санына тең болып келеді. Винттік дислокация кезінде бірінші Б суретке назар аударып қарайтын болсаңыз, тордың бір бөлігі басқасымен салыстырғанда дислокация сызығына параллель бағытында ығысады. Ойша, винттік дислокация алу үшін басында мінсіз кристалда бір кесу жасап, содан соң бұл кесудің бір жағын келесіне қарағанда тордың бірнеше бірлік векторы шамасына көтеріліп, және дәл осы күйде кесудің екі жағын сәйкестендіру қажет. Енді мына суретке назар аударып қарайтын болсаңыздар, бұл сурет қарапайым дислокациялардың екі түрі көрсетілген. А суретте шеттік дислокация көрсетілген, Б суретте винттік дислокация көрсетілген. Осындай ығысуды сипаттау үшін тордың бірлік векторларының бүтін санына тең, ал винттік дислокация үшін оның осіне параллель Бюргерс вектормен пайдаланылады. Жалпы жағдайда нақты кристалда дислокация шеттік және винттік компоненттерінің қосындысы кезінде пайда болады. Және олардың арасындағы қатынас дислокация сызығы бойынша өзгеріп тұрады. Бюргерс векторы дислокация бойымен өзгермейтіні айта кететін жайт. Дислокация кристалл ішіне үзілмейді. Ол тұйықталған тозақ секілді немесе кристалдың бос беттерінде немесе кристаллиттарлық шекараларда аяқталады.
Көптеген жағдайларда дислокацияның кристалл бетіне шығуын, кернеу салынған аймақтарға қатты әсер ететін химиялық өңдеу әдісімен анықтауға болады. Мұнда кристаллографиялық жазықтықтармен шектелген өңдеу ойықтары пайда болады. Кристалда дислокациялардың пайда болуының маңызды сипаттамасы ол дислокациялардың тығыздығы, яғни ДН өлшемі ол ұзындықтың кері квадратына тең. Ол көлем бірлігіндегі дислокациялар саны ретінде анықталады және кристалл мінсіздігі деңгейін сипаттайды. Қатты денелердегі атомдардың жылулық тербелістері өздерінің орташа тепе-теңдік жайлары бойынша жасайтын кіші амплитудалы тербелістерге келтіріледі. Бірақ атомдардың кинетикалық энергиясы көршілес атомдармен әсерлескеннен соң тұрақты болып қалмайды. Атомдардың орташа кинетикалық энергиясы аз болса да, жылдамдықтарының үлестірілуі Максвелл заңына сәйкес кристалда кинетикалық энергиясы жеткілікті үлкен атомдардың бірнеше саны табылады. Мұндай атом өз тепе-теңдік күйінен айырылып, оны қоршайтын атомдармен жасақталған потенциалдық бөгеттен өтіп, басқа жағы жаңа тепе-теңдік жағдайына өтуі мүмкін. Мұндай атом кристалдық торына энергиясын беріп, артық энергиясын жоғалтады. Бірнеше уақыттан соң атом жаңа аралықтан шығып, көршілес аймаққа өту үшін жеткілікті энергияны жинай алады. Жылулық қозғалыспен пайда болатын атомдардың мұндай қозғалыстары қатты денелердегі диффузиялық құбылыстардың негізін қалайды. Бір элементтің атомдарының басқа элементтің торында қозғалысымен шектелетін диффузияны атомдық диффузия деп атайды. Атомдық диффузияның ең қарапайым түрі өзіндік диффузия. Элемент атомдарының жеке кристалдық торында қозғалысы. Атомдар өздерінің тепе-теңдік күйлері бойынша тек тербеліс қозғалысты жасайтын идеалды кристалдық торда диффузия құбылыстарының ықтималдықтары аз. Тордың қоспа атомдарының немесе жеке атомдарының диффузиялық орын ауыстырулары, бос орын, түйінаралық атом, жұптасқан бос орындар, қарапайым ақуларының және дислокациялар бөлінуі шекараларының, бос орындық және қоспалық кестелер секілді басқа да күрделі ақаулардың болуынан жүзеге асады. Жылулық қозғалыс әсерінен кез келген температурада қатты денені құрайтын атомдардың үздіксіз араласуы пайда болады. Үрдістің статистикалық сипатынан атомның бір тепе-теңдік күйінен келесісіне өту ықтималдығымен өрнектелетін тордағы вакантты түймелердің болу кезіндегі араласу жылдамдығының температурадан тәуелділігі экспоненциалдық заң бойынша өзгереді. Бұл сіздерге міне көрсетіліп тұр. Берілген температурада ықтималдық, яғни тордағы атомдардың байланыс беріктігінен тәуелді мәнімен, яғни энергия мәнімен сипатталады. Атомның түйіннен бос орынға өту ықтималдығы атомның бос орынның түйіндегі тұрақтылық уақытына кері пропорционал екені мына жерде де көрсетіліп тұр. Дененің температурасы артқан сайын атомның түйінде тұрақталу уақыты кемейді. Бос орынның кристалл бойынша қозғалу орташа уақыты да берілген. Бос орындар концентрациясы температурадан тәуелді. Мұнда мына формулада ол көрсетілген, және де мұндағы EF бос орындар пайда болу энергиясы, кристалдардағы бос E в деп отырғанымыз. Ал кристалдардағы бос орындардың диффузия коэффициенті мына өрнекпен өрнектеледі. Мұндағы лямбда деп отырғанымыз бөлшектің орташа жүру жолы, тау деп отырғанымыз екі соқтық су арасындағы уақыт, қатты денедегі элементар орын ауыстырудың мәні бірдей және дельтаға тең. Онда біздің диффузияның коэффициенті мына формулаға тең болады. Сәйкесінше түсініктер атомдардың түйінаралықтар бойынша қозғалуына да қатысты. Атомның бір түйінаралықтан келесісіне көшуі жылдамдыққа артумен бірге жүреді. Себебі түйінаралықтар арасындағы бөгеттер түйіндегі атомдар арасындағы бөгеттерге қарағанда аз, және диффузияға ұшырайтын атом қасында дайын бос түйінаралық болады.
Атомның қасында бос орынның болуының және атом осы бос орынға секірудің толық ықтималдығы келесі ықтималдықтардың көбейтіндісіне тең. Оны міне мына жерден аңғаруға болады. Мұндағы Q-де отырғанымыз ЕМ қосылған ЕВ, яғни өзіндік диффузия үрдісінің активация энергиясы. Бос орындар бойынша атомның диффузия коэффициенті де міне берілген. Мұндағы D0-міз тең дельта квадрат бөлінген 6 тау 0, бұл экспоненциалды көбейтінді деп аталады. Сонда нақты жағдайда диффузия құбылыстары күрделілену өтеді. Және бір уақытта біреу емес бірнеше механизм жүруі мүмкін. Яғни фик диффузияның есептеуінің сапалы әдісі ретінде Фурье шығарған жылу өткізгіштік теңдеуін қолданған. Ол изотропты ортада диффузияға ұшырайтын заттың мөлшерлі J бірлік ауданының көлденең қимасынан өтіп, осы қимаған нормал вектор бойынша есептелінетін концентрация градиентіне пропорционал деген гипотезімен негізделген көрсеткен міне мына жерде. Бұл стационарды ағын үшін фиктің бірінші заңы. Мұндағы G диффузияға ұшырайтын атомдар тоғының тығыздығы, S олардың концентрациясы, мынау бізде градиент операторы дельтамыз. Жалпы жағдайда диффузия анизотропты болып келеді, және диффузия коэффициенті екінші рангты D цензоры болып келеді. Ол да мына жерде көрсетілген. Бір текті диффузия және изотропты орта үшін фик теңдеуінің түрі мына түрде көрсетілген. S бірлік көлемдегі зат мөлшерін сипаттаған соң диффузия коэффициентінің өлшем бірлігі сантиметр квадрат бөлінген секунд, немесе метр квадрат бөлінген секунд. Стационарлы емес ағын үшін фиктің екінші заңының келесі шамалауымен аламыз. Көлемнің берілген элементіндегі диффузияға ұшырайтын заттың жиналуы бірлік уақытта келетін және шығатын ағындар арасындағы айырмашылық болып келеді. Әрқайсысын ауданы бірнеше тең екі параллель жазықтықтарды қарастырайық. Олардың арасында қашықтық dx-қа тең болсын. Бірінші жазықтық бойынша, яғни ағын мына түрде болатын болса, ал екінші жазықтық бойынша ағынымыз мына түрде түрленеді. Онда ағындар айырмашылығын міне мына соңғы формулаға назар аударып көруіңізге болады. Бірақ G-дің dx бойынша туындысы кері таңбамен алынған концентрациясының өзгеру жылдамдығына тең, сондықтан ол яғни минус ds-тің dt бойынша туындысына тең. Ендеше біздің өрнегіміз мына түрге келеді. Енді диффузия коэффициенті концентрациядан тәуелсіз болатын шартта, яғни тұрақты шама болғанда, бір текті диффузия үшін дифференциалды түрдегі фик заңына назар аударыңыздар. Мұндағы S тең болады, SX-ті, бұл жерде T уақыттан және X диффузия тереңдігінен тәуелді. Изотропты орта үшін үш өлшемді диффузия үшін міне мына теңдеу келтірілген. Қатты денелердегі диффузияның параметрлері туралы ақпарат көзі болатын эксперимент. Қатты денелерде қоспалардың диффузия құбылыстарының эксперименталдық зерттеу тәжірибесінде бір текті жағдай берілген. Нақты физикалық есеп үшін анықталған бастапқы және шеттік шарттарда фиктің екінші заңының теңдеуінің шешімдерін пайдаланады. Енді бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрағымыз, нүктелік ақауға қандай ақаулар жатады? Екінші сұрағымыз, түйінаралық атом дегеніміз не? Үшінші сұрағымыз, Френкель ақауы дегеніміз не? Үшінші, ақаулардың концентрациясы қалай анықталады? Бесінші, шеттік дислокация қалай тұжырымдалады? Алтыншы, винттік дислокация қалай тұжырымдалады? Және де жетінші сұрағымыз, изотропты орта үшін фик теңдеуінің түрі қандай? Және де мына жерде дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.